Жаңа оқу жылының бастауына тура 5 күн қалды. Оқу жылының жақындағанда баласы мектепте оқитын атаны әбігерге түсе бастайды. Өйткені бір баланың мектепке қажетті киімі, кеңсе тауарлары мен өзге де керек жарағын түгендеу қаржылық жағынан оңайға соқпайды. Ал бірнеше баласы бар атаналар қайтпек. Базар дүкендердегі бағада құбылып қыркүйек жақындаған сайын шарықтап отыр. Ата-аналардың көпшілігі мектеп формаларын арзан бағада табуға тырсады. Бұл кезде қара базардың саудасы қызған. Қала тұрғындарының басым көпшілігі киінетін базарда баға былтырға қарағанда 15%-ға өскен. Бұл жаңалық үйінде 4-5 баласы бар отбасыларға оңай тимей тұр. Жыл сайын дәстүрлі мектеп формасының бағасы да әртүрлі. Саудагерлердің сөзінше сапасына байланысты бағасы да шарықтайды. Сол сапасына қарай, юбкалар мысалы 4,5-4,000-нан басталады, кофталар 5,000 сол сапасына қарай, арғарай көтеріліп кете береді. Сапасы жоғары сол 7,000-8,000, юбкалар 6,000-ға барады. Сапасына қарай солы бөліне береді. Дәл қазір сезоны, ондай былтырғыдай баға барлығы, ешқандай көтерілген баға жоқ. Тура сол былтыр қалай сатылған, солай қазір барлық атынлар алыватыр. Көбінесе сол бірінші класс, екінші класс қой, бір-бір сыпыра алыватырқ дейді, ал кейін уже күзге қарай екіншісін алады. Қазір бірінші сентябрьге дайындалып алады, көбіне сол бастауыш сыныптар алыватыр. Мәселен, қыз баланың жеңіл жейдесі 4500 теңгеден басталып, 10000 теңгеге дейінгі аралықта сатылымда. Белдемшенің бағасы 5500 бен 10000 теңгеге дейін, костюмнің бағасы 17000 теңгеден басталады. 7 мен 12 жастағы қыздардың ақ қара түсті классикалық аяқ киімдері 8000 теңгеден басталып, 18000 теңгемен тұрақталады. Жағдайына қарай алады. Төмен бағада алатын ата-аналар да бар. Мысалы, көп балалы ата-аналар болады, ішінде оның барлығын баласын киіндіру керек, сол үшін оларға жағдайы жеткеніне қарай алады. Ал енді жаңағы качественный да көп салады, бірақ енді шамасы жеткен ақшасы барлар алады десек те болады, ондайды. Мектеп формасы алынған соң ата-ана жақсы сөмке алып, оның ішін қалам, дәптер, күнделік сынды мектеп жабдықтарымен толтыруды ойлайды. Осы себепті кеңсе тауарларына да бір көз жүгірткен едік. Жалпы бастауыштағы балалар үшін орта баға 5500 теңге мен 6500 теңге арасында қойылса, жасөспірімдер үшін 7500 бен 8500-дің арасында табаласыз. Мұнда 12 беттік дәптер 29 теңге, 36 беттік 350 теңге тұрады. Қалам мен қарындаштарда 20-30 теңгеге өсім бар. Қалам сауыттың бағасы 2000-ға дейін жетеді. Бізде енді основной сезонның кезінде бәрін қызықтыратын тетрадь. Тетрадьтің бағасы әр балаға алғанда 10-20-дан алады ғой, бағасы 22 теңге. Бір балаға орта есеп 10000, енді бәрін түгелдей алғанда 15000 теңгеден түседі бір балаға. 20-25-ке алып атыр. Ешқандай қатты қиналып атқан ешкім жоқ. Ол мектепте көмек беріп атыр ғой, сол чегімен бәріне беріп жіберіп атырмыз. 20-25 мыңдайға кетеді ғой, 4 бала қалғаны киімге. Бір балаға 25 000 киімге болса, мысалға 20 000-ына неге болады, канцелярскийге болады ғой. Мектеп формасын алуға 43 000 әсіресе, мұны естіп тіксініп қалған ата-аналар өре түре келеді. Олар қымбатшылық қыспақ қалған шақта 43 000 теңгеге не аламыз деп азар да безер. Сонымен бір баланы оқуға дайындау үшін қанша ақша кетеді. Саудагерлер нарықтағы орташа бағаны есептеп берді. Мектеп формасы 25 000 теңге, аяқ киім 10 000 теңге, сөмкені 8 000 теңгеге табуға болады. Ал кеңсе тауарларына шамамен 10 000 теңге жұмсалады екен. Бас аяғы 53 000 теңге. Бұл тек орта сыныптағы оқушыға кететін құн. Жол акциясы шеңберінде бөлінетін 43 500 теңгені әр балаға бөлінеді бұл ақша. Баланың мектеп формасына және кеңсе тауарларына жұмсайды, және сол бойынша өзінің алған чектерін көрсетеді, болмаса заттай көрсетеді. Биыл осы мектепке жол акциясы шеңберінде 56 183 балаға көмек көрсету жоспарымызда бар.
Бұл мақсатқа 2-4 миллиард қаржы бөлініп отыр бюджеттен. Бүгінгі күнде 3406 балаға көмек көрсетіліп қойды. Қалған балаларға көмек 20 тамызға дейін толығымен аударылатын болады ақша есепшоттарына. Жалпы бұл көмекті 64-ші қаулымен бекітілген үкіметтің 4 санаттағы балалар ала алады. Бұлар біріншіден атаулы әлеуметтік көмек алатын отбасылардан шыққан балалар. Екіншісі атаулы әлеуметтік көмек алмайтын, бірақ үйге түсетін табыс әр жан басына шаққанда күнкөріс деңгейінен төмен қаражат алып отырған отбасылардан шыққан балалар. Сонымен бірге жетім балалар және ата-анасының қарауынсыз қалған балалар, сондай ақ төтенше жағдайлардың салдарынан шұғыл жәрдемді талап ететін отбасынан шыққан балаларға берілетін көмек. Гүлназ Асан, Дулат Ергешбай, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.